осы құрастырылмалы көліктерді шетелден әкелмей-ақ, өзімізде өндіруге болар еді. Алайда қазақстандық кәсіпорындар шикізаттан таршылық көріп отыр. Отандық машина жасаушылар өндіріске керегін шетелден тасуға мәжбүр екен жеткізді. Олардың сөзінше елдегі металлургтер шағын және орта кәсіпкерлердің тапсырысына қызықпайды. Бұл тауардың өзіндік құнын көтеріп, отандық нарықтағы орнын алуға кедергі келтіріп отыр. Серік Селеубайұлы толығырақ айтсын. Қазақстанда өнеркәсіп саясаты жұмыс істеп тұр. Қарапайым тілмен айтқанда өндірісте отандық үлес болуы шарт. Үкімет түрлі жеңілдік беру арқылы ірі зауыттарды Қазақстанда жасалған жабдықтар мен бөлшектерді алуға итермелейді. Оның үстіне жергілікті өндірушімен жұмыс істеу тасымал және өндіріс шығынын азайтады. Бұл әлемдік тәжірибе. Автомобиль жинайтындар, олар өзінің жұмысы бар. Олар машинаны жинап, оны жыл сайын оны өзгертіп отыру керек, жаңалықтарды кіргізіп отыру керек, оның жұмысы жетіп отыру. Автокомпоненттер басқалары шығару керек, бүкіл дүниеде солай. Біздің де мақсатымыз онда ең тиімді болатыны кіші бизнес сонда жұмыс өзіне табу керек. Бірақ бізде бұл механизмнің шағын және орта бизнеске тигізген пайдасы аз, өйткені біздегі өндіріс тізбегі әу баста жүйесіз құрылған. Нәтижесінде сала мамандары қиыншылық көріп келеді, дейді отандық кәсіпкерлер. Не всегда они готовы. Ірі өндірушілер біз сияқты шағын және орта кәсіпкерлермен жұмыс істегісі келмейді, өйткені тапсырыстың көлемі кішкентай. Қызықтыру үшін 2-2,5 мың тоннадан бастау керек. Сондықтан біз шикізатты шетелден тасуға мәжбүрміз. Нәтижесінде жол шығынынан, уақыттан ұтыламыз. Өткенде 8 көлігіміз еш себепсіз Иран шекарасында 4 апта тұрып қалды. Шикізат жеткізушілер келіскен күннің өзінде тапсырыстың толық құнын алдын ала төлеуді талап етеді. Ал тендер жариялаған мекеме зауытқа көбіне аванс бермейді. Одан бөлек зауыт өз қаражатына дайындаған өнімді кәсіпорны қабылдайтынына да кепіл жоқ. Осындай жағдайдағы компаниялар шетелдік апауыттармен бәсекелесуге қауқарсыз. Сондықтан арнайы жоспар дайындалып жатыр. Отандық тауар өндірушілер қол жетімді бағамен өзімізде өндіретін шикізатпен қамтамасыз ету, қазіргі таңда жаңадан қабылдаған өнеркәсіп саясаты туралы заң шеңберінде отандық шикізат өндірушілер мен ол шикізатты өңдеушілер арасында келісім негізінде қамтамасыз ету көзделеді. Кешенді жоспар шеңберінде бұл жұмыс одан әрі қарқындатуы тиіс. Аталған құжатта саланы дамытудың негізгі шарттарын қамтамасыз ету, ішкі нарықта отандық өнімдерге сұраныс арттыру және экспортты ынталандыру көзделген. Нормалар пысықталған соң қоғамдық талқылауға шығарылады. Серік Селеубайұлы, Олжас Берікбаев, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана.